Мына ауданымызға түскен үлкен сынаққа біздің ауданымыздың, ауылымыздың ер азаматтары, қарттарымыз да бар, оның ішінде жастарымыз, еріктілер тобы дейміз. Осы топан судан сақтап қалу үшін аянбай күні-түні еңбек етті. Сонымен бірге біздің кәсіпкер қыздарымыз өздерінің бәрінің бір-бір объектісі болса да, сол объектілерін жауып тастап, осы халықпен бірге болып, оларға күні-түні үш мезгіл тамақ, ыстық тамақтары мен жылы лебіздерін арнап, солармен бірге жүрді. Олар таң демей, күн демей, осы неге болса, осы сынақтан бірге шығамыз деп, ауыз бірліктің, елдігіміздің, бірлігіміздің арқасында осындай әлде де жұмыстар алда жүргізіледі. Біз халықпен біргеміз. Тек қана жаңада қызметкерлерге емес, сонымен бірге барлық жұмыс жасап жатырған мекеме қызметкерлеріне, ана ЧС-тің адамдарына, жан-жақтан көмекке келген барлық еріктілерге осы ыстық тамақпен қамтамасыз еттік. Күніне осы 500-дей ыстық тамақ, үш мезгіл 500-дей ыстық тамақпен қамтамасыз етілді. 15 шақты кәсіпкеріміз осыған бір кісідей атсалысты.